Армысыздар көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаңалықтар, студияда Зарузат Абдрасыл қызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандылықтар Нұрсұлтан Назарбаев көшесіне бұрынғы атауын қайтаруды сұрайды. Тіпті қоғам қайраткері Айтқожа Фазылов осы мәселе бойынша сотқа шағымданған. Бұдан былай вейп сатуға, әкелуге, өндіруге және таратуға тыйым салынады. Күні кеше мәжіліс осыны реттейтін заң жобасын мақұлдады. Көп жылдан бері айтылып келген мәселенің нүктесі қойыла ма? Домбырашы ұстаз Қабдықайыр Меренбаевтың қайтқанына 10 жыл толуына байланысты еске алу кеші ұйымдастырылды. Салтанатты іс-шара аясында шәкірттері де өнер көрсетті. Енді елге вейп сатуға, әкелуге, өндіруге және таратуға тыйым салынады. Күні кеше мәжіліс осыны реттейтін заң жобасын мақұлдады. Қаржы министрінің дерегінше, соңғы жылда елімізде вейп саудасы 300 есеге өскен. Елімізде жалпы вейп сататын 6000-нан астам дүкен бар екен. Енді олардың жағдайы не болмақ? Тілшіміз Ақбота Серікқызы тарқатсын. Вейп сатуға тыйым салатын заңның өзгелерден жөні бөлек, онысы бекер емес. Әйтпесе кейбір қазақстандықтар соңғы кездері тіпті синтетикалық есірткіге дейін қолдан жасайтын болған. Онымен салыстырғанда вейпті әзірлеу ойыншық болып қалуы мүмкін. Балалар оның хош исті бұлшығаратын қасиетіне әуестейді мамандар. Бірақ шағын түтікшенің ішінде аллергия тудыратын сұйықтықтар мен химиялық заттар барынан бейхабар. Шектеу жас ұрпақты судан қорғау үшін жасалуда. Жаңа ғана ұлттың болашағына қауіп төндіретін вейп деп аталатын электронды сигарет тоқтатуға тыйым салатын норма Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау мәселелері туралы заң жобасына енгізілді. Бұл баршамыздың ортақ жеңісіміз. Бүгінде пайдасына зияны көп электрондық темекі, синтетикалық наркотик, энергетикалық сусын секілді көптеген зиянды заттар күннен күнге кеңінен таралып қоғамымызды улап жатыр. Әсіресе мектеп оқушылары арасында соңғы уақытта белең ала бастаған вейптің денсаулыққа зияны туралы мамандар талайдан бері айтып жүр. Бұның құрамында улы химиялық заттар көп, темекінің бұл түрін қолдануға әлемнің 40-қа жуық елінде қатаң тыйым салынған. Айта кетейік, осыған ұқсас себептермен 2020 жылы кальян шегуге де шектеу қойылған болатын. Я дұрыс пікірдемін әрине. Электрондық темекі деген негізінде денсаулыққа зиян ғой біріншіден. Екіншіден өмірге қауіпті, қазіргі жастарға тем более деп ойлаймын. Сондықтан мен осы неге заңға келсемін. Негізі өмірден темекіні алып тастаса деп айтамын мен негізі өзім пікірім бойынша. Себебі денсаулыққа қауіпті. Даже қазір іштен туылып жатқан балалардың да мысалы неше түрлі ауруға шалдығып жатыр ғой. Сол жаңағы ішімдік темекінің арқасында. Бұған деген көзқарасым өте жақсы. Себебі қазіргі көп жастардың бәрінің қолын қарасан, бәрінде электронды сигареті жүреді. Және де мен оған қатты өте қарсымын. Алып саған дұрыс деп ойлаймын. Себебі жас балаларға да жақсы ғой, үлкен кісілерге де. Қазіргі таңда жастардың көбісі осындай сигареттерді қолданады. Және де ол келешекке, болашаққа өзінің жаман пайдасын тигізеді. Денсаулыққа деген сияқты. Сондықтан да оған тыйым салғаны өте дұрыс деп ойлаймын. Заңсыз сата береді деп ойлаймын. Тығылып сату да мүмкін. Егер де қазір уже запрет қойып тастаса, онда тығылып сата береді ғой барлығын. Әлеуметтік желілерде, магазиндерде. Әзірге бұл заң мәжілісте қолдау тапты, сенатқа жіберілді. Мақұлданған жағдайда шамамен көктемде іске аспақ. Енді мына вейпті сатқандар, таратқандар айыппұл төлеп қана қоймай, бас бостандығынан айырылады. Сатса 50 тәулікке дейін, таратса 2 жылға дейін. Ал қылмыстық топ құрып әрекетін қайталаған жағдайда 5 жылға дейін қамауға алынады. Ақбота Қаскенова, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жеке медициналық ұйым теріс діни ағым өкілдеріне жалған анықтама беріп келген. Прокурорлар мұндай 700 деректі тіркеді. Анықталғандай, мамандар медициналық анықтаманы жұмысқа орналасу үшін жасап берген. Ал оны алғандардың дені деструктивті көзқарастағылар екен. Олар шетелдіктер болған соң барлығы ел аумағынан шығарылды. Аталмыш фактіге қарсы қылмыстық іс қозғалып, емхананың жұмысы уақытша тоқтатылды. Медициналық орталықта медициналық тексеруді өтуді растайтын құжаттама, сондай ақ оны жүргізуге қажетті жағдайлар болмаған. Медициналық ұйымның заңсыз қызметтері азаматтарымыздың қоғамдық денсаулығына қауіп төндірген. Қарағанды облысы бойынша медициналық және фармацевтикалық бақылау департаменті медициналық ұйымның кінәлі тұлғаларына қатысты әкімшілік шаралар қабылдады.
үйімнің қызметін тоқтата тұру туралы нұсқама енгізілді. Осы факт бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру органдары қылмыстық іс тіркеді, тергеу жүргізілді. Өңіріміздің 4 ауылында мал, ет және сүт өнімдері мен жем шөпті алуға тыйым салынған. Аталмыш шектеу анықталған жұқпалы ауруларға байланысты. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте сала мамандары айтты. Ветеринария саласының негізгі қызметі аса қауіпті жұқпалы аурулардың алдын алу, малдан алынатын тамақ өнімдер мен шикізаттардың адам өміріне қауіпсіздігін қамтамасыз ету болғандықтан осы мақсатта жоспарланған іс-шаралар толығымен атқарылуда. Жыл қорытындысы бойынша 5,5 миллион ветеринарлық екпе жұмыстары жүргізілді. 1 миллионнан астам қан сынамалары алынып зерттелді. Ауыл шаруашылығы дерекқорында бірдейлендіру жұмыстарына сәйкес қазіргі таңда 463 мыңдай қарамал тіркеуде тұр. 740 мыңға жуық қой ешкі және 328 мың жылқы малы бар, дейді ветеринария басқармасының басшысы. Ауыл шаруашылық дерекқоры деген бар бізде. 2012 жылдан бастап өзі бірдейлендіру ереже талаптары бекітіліп, сонымен жүргізіліп келе жатыр. Өткен жылдың қорытындысымен 637 мың ауыл шаруашылық жануарлары бірдейлендірілді. Оның ішінде ірі қара мал бар, қой ешкі мал бар, жылқы мал бар. Енді бұл жерде тоқтала кететін бір мәселелер бар. Себебі ветеринария туралы заң аясында 25-ші бабының негізінде мал иелерінің өкілеттіктері бар. Ол өкілеттіктер, олар біздің жеке заң тұлғаларға қойылатын талаптар. Соның ішінде осы жылқы малының жаңа толықтай бірдейлендіруден өту барысы әрине сұрақтар туғызады. Енді ол жалпы қазақ қауымының көкейінде жүрген мәселе деп айтуға болады. Сібір жарасына 1,5 миллион бас ірі қарамал егілді. Естеріңізге сала кетсек, өткен жылдың соңында Тапаргентінде сібір жарасы шығып, бір адам көз жұмған болатын. Арнайы құрылған республикалық комиссия қора-қопсыға аурудың қайдан келгенін анықтап, табалмады. Сонымен қатар кеселдің таралуына тосқауыл ретінде қаңғыбас иттерді жою жүргізіліп жатыр. Тапаргентінде болған жағдай баршаңызға мәлім, ол біраз ветеринария мамандарына да және де жалпы атқарушы билікке де біраз қиындық туғызды. Себебі жалпы облыстық біздегі өзі 48 жылдан бері жүргізіліп келе жатқан мынау денсаулық сақтау саласы бойынша кадастрлық жүйе дейді. Сол кадастрлық жүйелердегі деректерде мысалы Абай ауданы жалпы сібір жарасы ауруы бойынша тұрақты болып келген. Бірақ соған қарамастан Тапаргентінде жеке аулада орын алды. Біз анықтау мақсатында 140-тан аса сынамалар жайылымнан, шабындық жерлерден, отгонный участоктардан, және де ауладан, жем шөптен, мысалы ұлттық референттік орталығына зертханаға зерттеу жіберген болатынбыз, бірақ қозырғыш көзін таба алмадық. Өткен жылы Қарағанды облысында мамандар мал ауруының 22 ошағын анықтаған. Оның төртеуінде шектеу әлі күшінде. Атап айтсақ, Қарқаралы ауданында бруцеллез бен құтырма індеті тіркеліп отыр. Ал Бұқар Жырау ауданы Үміткер ауылында жылқылар эпизотиялық лимфангитпен ауырады. Бұл инфекцияға дәрі жоқтығын айтады. Келесі жылға жоспар бойынша 6 миллион 300 екпе салынбақ. Ол былтырғы жылдан 800 мыңға көп. Еркина Жұмашева, Дастан Жанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізде қызылшаға байланысты эпидемиологиялық ахуал әлі де тұрақсыз. Соңғы мәліметке сәйкес індетті 207 адам жұқтырған. Олардың басым бөлігі 14 жасқа дейінгі балалар. Мамандар тұрғындарды екпе алуға шақырады. Облыста қызылшаның тіркелуі жалғасуда. Аталмыш індет былтыр ақпанда өрши бастады. Содан бері жұқпалы дертін беті қайтқан жоқ. Бір жылға жуық уақыт ішінде мыңнан аса қарағандылық қызылшамен ауырды. Сырқаттанушылық вакцинацияланбаған адамдар арасында 67% құрайды. Мамандар қауіптің алдын алудың жалғыз жолы екпе екенін айтады. На сегодня по области продолжается регистрация случаев кори, особенно среди организованных детей. Бүгінгі күні облыс бойынша ауру әлі тіркелуде. Әсіресе сырқаттанушылық балабақша мен мектепке баратын балалар арасында анықталып жатыр. Бұл немен байланысты? Егер балаңыз қызылшаға қарсы екпе салдырмаса, онда басқаларға 100% жұғу қаупі бар. Індет асқынып кетсе, арты қайғылы жағдайға әкеп соғатыны жасырын емес. Қызылшаға қатысты жағдайдың мәз еместігін ескере отырып, ата-аналарды балаларына екпе салдыруға шақырамын. Өйткені аурудың
Инфекцияның алдын алудың бірден бір тиімді жолы вакцинация, сондықтан осыған назар аударуды сұраймыз. Өткен жылдың қарашайында елде қызылшаға қарсы жаппай қосымша егу басталды. Бүгінде дәргелер оң нәтиже байқап отыр. Үш аптадан бері республика аумағында ауру көрсеткіші төмендеп келеді. Бірақ мамандар бұл бәсенсуге болады деген сөз емес дейді. Если на будущее вы захотите, что ваш ребенок учился в ведущих университетах. Егер балаңыз шетелге оқуға барғысы келсе, онда міндетті түрде қызылшаға қарсы екпе салдыру керек. Вакцинасыз балаңыз лайықты білім ала алмайды. Себебі көп елде осындай талап қойылған. Өз денсаулықтарыңыз бен болашақтарыңызға немқұрайлық танытпаңыздар. Бүгінде Қарағанды облысының барлық медициналық ұйымдары күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Екпе кабинеттері аптасына 7 күн жұмыс істейді. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елде күн сайын орта есеппен бір әйел жатыр мойын обырынан қайтыс болады. Бұл аурудан көз жұматындар саны бірінші орында тұр. Статистика қорқынышты, дегенмен аталған кеселдің алдын алуға болады. Осы ретте республика аумағындағы барлық онкологиялық орталықта 27 қаңтар күні ашық есік күні ұйымдастырылады. Онда нәзік жандылар тегін тексерістен өтіп, ақ халаттылардан кеңес ала алады. Жатыр мойын обыры әлемдегі ең көп таралған қатерлі ісіктер арасында 7-ші, ал әйел адамдарда жиі кездесетін онкологиялық аурулардың төрттігіне кіреді. Негізінен бұл дертке адам ағзасындағы папиллома вирусы себепкер, одан бөлек темекі шегу, иммундық жүйенің әлсіреуі, тұқым қуалаушылық сынды факторларда әсер етеді. Ақалаттылар мұндай дертті асқындырып алғандарды ажал аузынан аман алып қалу мүмкін емес дейді. Сондықтан денсаулықтарын уақытылы тексеруге шақырып отыр. Қандай да бір белгі байқалса, бірден мамандардың көмегіне жүгінуді сұраймын. Толық тексерістен өтіп қана диагнозды анықтауға болады. Дер кезінде анықталса, сауығып кету мүмкіндігі жоғары. Ал дерттің екінші, үшінші сатысында химия алуға тура келеді. Ал бұл сәйкесінше жазылып кету деңгейін төмендетеді. Сондықтан барлық тұрғындарды уақытылы қаралуға шақырамын. Қауіпті дерттен болатын өлім көрсеткішін азайту мақсатында дәргелер осы сенбіде онкологиялық орталықта ашық есік күнін өткізбек. Мұндай шара ауруды дер кезінде анықтауға көмектеседі. Ерте диагностика жасайтын скринингтер тегін, сондықтан мұндай мүмкіндіктен қалыс қалмаңыз. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар Нұрсұлтан Назарбаев көшесіне бұрынғы атауын қайтаруды сұрайды. Тіпті қоғам қайраткері Айтқожа Фазылов осы мәселе бойынша сотқа да шағымданған. Алайда құзырлы органдар арызымды қарамады дейді. Еске сала кетсек, шаһарымызда 2019 жылы орталықтағы Нарманбет Төлепов және Бейбітшілік Гүлзары көшелерінің атауы бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаев атына ауыстырылған еді. 2019 жылы 19 наурызда Нұрсұлтан Назарбаев президент қызметінен отставкаға етіп, билікті Қасым Жомарт Тоқаевқа тапсырды. Ертеңінде Тоқаевтың ұсынысымен Астана атауы Нұрсұлтан деп өзгертілді. Бұл бастама мұнымен де тоқтамай ары қарай жалғасты. 2019 жылы Қазақстанның жаңа президенті Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің қалалардың бас көшелеріне бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың атын беру ұсынды. Бұл ұсынысты парламент мақұлдап, жергілікті мәслихат қызу қолдады. Осылайша Қарағанды қаласының екі көшесі аяғасынан Нұрсұлтан Назарбаевтың атымен аталып шыға келді. Республикалық аномастикалық комиссия Қарағандыға келгенде көп ойланбаған секілді. Бейбітшілік гүлзары мен Нарманбет Төлепов көшесін қосып, Назарбаев даңғылына айналдырып жіберді. Тұрғындар бұған қарсы болған. Қоғам қайраткері Айтқожа Фазылов 2021 жылдан бері бұл шешімді заңсыз деп қайта атауды талап етіп жүр. Бірақ құзырлы органдар даңғыл атауын өзгертуге асығар емес. Біздің Қарағанды облысы түнде облыс әкімет пен облыс мәслихат түнде бульварды Назарбаев проспектісі деп атады. Заңды өрескел бұзушылық, себебі мына орысша общественный слушание дейді, қазақша біз оны не дейміз, қоғамдық тыңдау дейміз. Ол болған жоқ. Осы көшені Назарбаев атынан тазартып, Бейбітшілік бульвары қойға 14 рет акция жасауға өтініш бердім. Соның біреуінде қабылдаған жоқ. Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқарма басшысы Салтанат Әбеуованың айтуынша, жеке тұлғаға берілген ономастикалық атау заңдық талаптарға сай келеді. Дегенмен заңдық шешімдерді өзгерту республикалық ономастикалық комиссияның құзырында дейді. Енді әкімшілік аумақтық бірліктер туралы жаңағы ережеге сәйкес жалпы бұл құрамдас бөлікке жатады.
Данғыл, Күші, Гүлзар, бұлардың барлығы сол құрамдасы бөлік болып табылады. Ол жерде былай бөлініп, мысалы заңда да олай жазылмаған, ол атау берілгеннен кейін ол жаңа құрамдасы бөлік сол 10 жылдың ішінде жаңа кемінде солай қайта атауға немесе өзгеруге жатпайды деген. Сондықтан бұл жерде аномастика туралы ережені қайта қарау ол жоғарғы жақтағы тиісті органдардың құзырында шығар деп ойлаймын. Ал облыстық мәслихаттың депутаты Ермек Әбілдин Нұрсұлтан Назарбаев даңғылы техникалық талаптарға сәйкес келмейтінін айтады. Қазіргі Назарбаев көшесінде көпшілік демалатын алаң, ағаштар, көрікті гүлзарлар орналасқан. Ал бұл көшенің атауын қайта қалпына келтіру қаржысы сол кездегі жауапты кадрлардың қалтасынан өтелуі тиіс. Проспект дегеннің арасында аллея болмайды. Мындай ағаштар өсіп тұрмайды мысалы. Мына жерде қарасаңыз, ағаштар бөліп екі не жолдың екі жағын ағаш бөліп тұр мысалы, жаңағы саябаққа арнайы. Бұл техникалық тұрғыда, конструктивті тұрғыда сай келмейді. Сондықтан бұл ешқандай да гүлзар бола алмайды, не проспект бола алмайды. Бейбітшілік бульвары қайтадан өз атына келіп жатса, сол кезде осына ұсыныс берген азаматтар, және де азаматшылар, ол кім болсын, мысалы шенеуліктер болсын, немесе жаңа депутаттар болсын, өз қалтасынан ақшасын төлеп, полностью аншлагтың бәрін ауыстыру керек. Мен сенемін 100%. Назарбаевтың аты біздің көшемізден, даламыздан, ауылымыздан, қаламыздан құрайтынына сенемін мен. Қоғам қайраткерлерінің пікірінше, кезінде халықтың қолдауынсыз орнатылған ескерткіштер, заңсыз аталған аномастикалық атаулар, нысандар жаңа Қазақстан дәуіріне сай қайта қарастырылу қажет. Жаңабек Нар, Досжан Төлеутай, Айнар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 90 жылдық тарихы бар кеншілер шаһарында алғашқы әуежай 1934 жылдары пайда бола бастаған. Бастапқыда ұшу үдерісі П-5 және У-2 ұшақтарымен жүзеге асырылған. Бейне материал туралы толығырақ ескі әуежайға барып қайтқан әріптесім Айдар Амангелді жалғастырсын. Старый аэропорт, авторынок. Бұрынғы әуежайды қазіргі тұрғындар осылай атайды. Естеріңізге сала кетейік, кезінде Мәскеу, Ленинград, Киев, Сочи, Алматы сияқты қалалардың арасын жалғаған әуежайдың ғимараты 1944 жылы бой көтерген еді. 10 жыл бойы ол әскери база ретінде қызмет атқарды. Тек 1954 жылы ғана азаматтық авиацияға арналған үй-жайлардың құрылысы басталған еді. Дәл сол жылы ұшу алаңы мен шағын терминалдар бой көтерді. Естеріңізге сала кетейік, сол жылы әуежайдың ресми атауы, яғни Қарағанды әуежайы болып аталды. Осы ескі әуежай туралы жергілікті тұрғындар қандай деректер біледі? Сұрап көрейік. Айтып өтсеңіз, мына жер қалай аталады? Бұл ескі городской аэропорт болып аталады. Бұрын осылардан самолетпен ұшқан кездеріміз болған. Осылардан мен әскерге кеткем, Германияға 2 жыл осылардан ұшып кеткенбіз. Мына жерде взлетный полоса болатын. Қай жаққа ұшып едіңіз? Германияға ұшқам осылардан әскерге алып кеткен. Қайтарда да осы жерге қондыңыз ба? Жоқ, қайтарда Ташкентке қонғанбыз. Ол қай жылдары болды? Бұл 82 жылы ұшқан, 84-те келген. Вы пользовались вообще самолетом? Куда-то летели? Ну а как же, за 80 лет пользовался. 80 лет в Казахстане живу, в Караганде, и все, постоянно пользовался этим аэропортом. А куда летели? Вообще, ну, скажите, в Алмату? Мы Алмата и в Семипалатинске, и в Москву мы летали. Раньше мы летали часто, в Сочи летали, отдыхали. Сіз білесіз ба, неге мына жерде старый аэропорт деп атайды? Мен Қарағанды емеспін, вообще білмеймін, шын айтқанда. Вообще, жерде аэропорт болған ондай естімедіңіз? Білмеймін. Почему это место называется старый аэропорт? Потому что раньше здесь был старый аэропорт. Вернее, аэропорт был. А вы пользуетесь вообще аэропортом? Не, я нет, но муж застал это время. Они специально купили здесь недалеко дом. И отсюда летали на Кавказ, в Россию. Менің артымда тұрған старт бизнес ошағы 1963 жылы әуежай жолаушыларына арналған старт қонақ үйі болып бой көтерген еді. Естеріңізге сала кетейік, ол кезде әуежай иелігінде қонақ үйден басқа әуежай қызметкерлеріне арналған пәтерлер мен жеке емханасы болған. Еске сала кету керек, сол кезеңде бұл әуежайға Валентина Терешкова, Адриан Николаев сияқты атақты ұшқыш ғарышкерлер қонған. Уақыт өте келе қала дамып,
1980 жылдары ескі аэропорт қазіргі Сарыарқа әуежайына көшірілді. Дегенмен бірнеше жыл бойы бұрынғы аэродром бос болмады. Онда тікұшақ базасы орналасқан. Бірақ кейін ол да жабылды. Ғимарат көлік базарына айналды. Айдар Амангелді, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қабдықайыр Меримбаев, домбырашы, шетелдің түрлі классикалық музыкасын домбырада ойнауға лайықтап, қалыптастырған, өзінің бірнеше авторлық шығармасы да бар. Бүгінде Қабдықайыр Мұғайұлының шәкірттерінің өзі халықаралық өнер додаларында топ жарып жүр. Осына өнерпаз ұстаздың қайтқанына 10 жыл толуына байланысты шалқыма концерт залында еске алу кеші ұйымдастырылды. Шәкірттерінің пікірінше Қабдықайыр Мұғайұлы музыка арқылы ой мен идеяны, көңіл күйді жеткізуді, эмоцияны ояту үйреткен. Автордың домбыра мен фортепианоға арналған пьесалар, домбыраға арналған концерттік шығармалар, көкейкесті күйлер жинағы, музыка мектептерінің бірінші сыныптан бесінші сыныпқа дейінгі әдістемелер жарық көрді. Елден астам өзгелдің музыкасын домбыраға сайөңдеп, оннан астам төл туындысы да көпшілікке ұсынылды. Қабдықайыр ұстазынан тәлім алғандардың бірі Балғабек Смағұлов. Оқыстың шәкірттерінің бәрі халықаралық конкурстың лауреаттары. Көбі биіктен көрініп жатыр. Енді оқысы жаңғыз домбыраға бір екінші не берттегі олады. Оқысы домбыраға көп классикалық шығармалар түсірілді. Соның бәрі мәне, біз орындап консерватория барғанда, даже консерваторияның өзінде бізге осында шығармалар ойналады екен ғой домбырада дегенде сондай әңгімелер болған кезінде. Классикалық шығармалар, скрипкада ойнайтын, баллайкада ойнайтын, примада ойнайтын шығармаларды домбыраға өңдеп, ол кісі қанша шығармалар түсіріп кетті. Қабдықайыр Меримбаев 1945 жылы 8 тамызда Бурят елінің Улан-Удэ қаласында дүниеге келген. 1947 жылы отбасы Қарағанды қаласына қоныс аударады. 1967 жылдан бастап өмірінің соңына дейін бұрынғы Қарағанды өнер училищесінде домбыра сыныбы бойынша сабақ берген. Өнер саласында 47 жыл еңбек етті. 46 жыл бойы бірге қызмет атқарған әріптесі Қарлығаш Тагенова Қабдықайыр Мұғайұлы жайында баяндап берді. Еске алу кешінде автордың домбыраға түсірген өзгелдің классикалық шығармалары мен төл туындыларын шәкірттер ойнады. Әсерлі өнер туындылары көпшіліктің көңілінен шықты. Салтанатты іс-шара аясында музыканттың жары мен қыздарына концертті ұйымдастырушы шәкірттері гүл сыйлап, қошемет көрсетті. Қабдықайыраға Гүлғайша апай екеуі екі қыз тәрбиелеп өсірді. Екеуі де әкесінің ізімен өнер жолында жүр. Жаңабек Нар, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде қандай да бір мәліметпен бөліскілеріңіз келсе, 42-06-49 нөмірі бойынша хабарласуларыңызға болады. Амандықта жүздескенше.